14 жасқа толған балаларға арналған. Армыс Сағайын Маңғыстау арнасының эфирінде елге қызмет хабары. Бүгін біз өңірлік кадр резервіне іріктеу тақырыбында әңгіме өрбітеміз. Бағдарлама қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Маңғыстау облысы бойынша департамент басшысының орынбасары Еркебұлан Сарымбетов. Студиямызға қош келдіңіз. Биыл наурыз айында өңірлік кадр резервіне іріктеу басталады. Жалпы резервті қалыптастырудың негізгі мақсаты қандай? Саламатсыз ба, Жансая Жанзақызы? Біріншіден әуелден студияның қонағы болып, осы елге қызмет телебағдарламасының төріне шақырғандарыңызға, өңірлік кадр резерві туралы сөз қозғауға мүмкіндік бергендеріңізге көп рахмет. Я дұрыс айтасыз, алғашқы рет биыл жалпы мемлекетіміздің барлық өңірлерінде осы өңірлік кадр резервіне іріктеу жұмыстары алғашқы рет жүргізілмекші. Басты мақсаты бұл іріктеу жұмыстарын жас азаматтардың басқарушылардың арасынан тұратын жастардың пулын қалыптастыру және тың идеяларды жастарды мемлекеттік қызметке мемлекет басқарушы лауазымдарға тарту болып табылады басты мақсаты. Бұл резервтің бұрынғы президенттік жастар кадр резервіне қандай айырмашылығы бар, жалпы қандай өзгерістер қалған? Бұған дейін де осы былтыр соңғы рет үшінші президенттік жастар кадр резервін іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатқан кезде өздеріңіздің осы бағдарламаның төрінде біздің департамент басшылығы да сөз қозғаған болатын. Негізгі мақсаты президенттік жастар кадр резервін құрылу ол жалпы республикалық деңгейде мемлекеттік болсын, саяси, әкімшілік, квазимемлекеттік секторда басшылық лауазымдарға азаматтарды тарту болып табылады. Бұл жерде енді өзгешеліктерін айтатын болсақ, кішкене талаптары өзгеше болды, іріктеу тәртібі кішкене басқаша болды, және де резервте болу мерзімдері әртүрлі. Президенттік жастар кадр резервіне резервшіге қабылданған азаматтар резервте 3 жыл бойы тұратын болатын болса, ал өңірлік кадр резервіне қабылданған азаматтар резервте 2 жыл бойы тұратын болады. Бұл жобаға кімдер қатыса алады, талаптарына тоқталып өтсеңіз? Өте орынды сұрақ. Енді біздің тұрғындардың арасында біз түсіндірме жұмыстарын уже бастап кеттік, жүргізіп жатырмыз, барлық жерде айтып жүрміз. Біріншіден ол Қазақстан Республикасының азаматы болуы тиіс, жоғары білімді, 35 жастан аспаған. Демек құжат біздің онлайн платформа арқылы өзінің осы іріктеу жұмыстарына қатысу сәтінде 36 жасқа толмаған болса болғаны, және де жоғары білімді, 3 жыл еңбек өтілі бар азамат қатыса алады. Осы талаптар бойынша жобаға қатысады. Ал іріктеу нәтижесінде қандай адамды резервке алуды жоспарлап отырсыздар? Қанша адамды? Қанша адамды дейтін болсақ, жалпы әрбір өңірдің өзінің кадрлік резервіне қабылданатын азаматтардың саны, шекті саны сол өңірде құрылған облыс әкімдігі жанындағы облыстық кадр резервін кадр комиссиясының шешімімен белгіленеді саны. Енді біздің Асқар Нұрланұлының төрағалығымен өткен облыстық кадр комиссиясының шешімімен біздің өңірде шекті саны 20 деп белгіленіп отыр. Яғни биылғы жылдың маусым айының аяғына дейін ортасында біз 20 азаматты осы іріктеу кезеңдерінен сүрінбей өткен 20 азаматты өңірлік кадр резервіне қабылдаймыз деп күтіп отырмыз. Ал өңірлік резервке құжат қабылдаудың онлайн платформасы бойынша айтып өтсеңіз. Онлайн платформа дегеніміз, оны айтатын болсақ, onr.pkrezerv.gov.kz сайты арқылы жүргізеді құжаттарды қабылдау. Ол іріктеу кезеңінің бірінші кезеңі, бірінші наурыздың бірінші бірімен және 31-і аралығында бір ай көлемінде жүргізілетін болады. Онлайн платформада ол адам кірген кезде өзінің жеке кабинетін қалыптастыратын болады. Өтінішін, суретін жүктей отырып, жеке куәлігі туралы құжатты жүктейді, жоғары білімі туралы дипломның көшірмесін жүктейді. Одан бөлек еңбек стажын, еңбек өтілін растайтын құжаттардың көшірмесі, ол еңбек кітапшасы болуы мүмкін, немесе жұмыс орнынан берілген қызметтік тізім, жұмысқа қабылдау туралы бұйрықтардың көшірмелері, олардың үзінділері болуы мүмкін. Одан бөлек жұмыс беруші мен жұмысшының арасында жасалған жеке еңбек шартын көшірмесін ұсынуға енгізуге болады. Одан да бөлек архивтік анықтамаларды, пенсионный жарналарын аударымын жөніндегі анықтамаларды ұсынуға болады. Барлығы электронды түрде жүргізіледі. Барлығы электронды түрде сканерленген көшірмелерін сол өзінің әрбір жүктейтін орны бар, сол жерде
жүктесе болады. Ал резервке өту үшін қандай бағыттарға бағдарлану керек үміткерлер? Жалпы осы өңірлік кадр резерв қалыптастырудың ережесіне сәйкес 7 бағыт қазіргі таңда белгіленіп отыр. Ол 7 бағыттың барлығы облыстық кадр комиссиясының шешімімен нақтыланып белгіленді. Яғни ол біріншісін айтатын болса, индустрия, өнеркәсіп саласы, экономика және қаржы бағыты, әлеуметтік сала саласы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және инфрақұрылым, агроөнеркәсіптік кешен және жер қатынастары, цифрландыру және экология. Осы барлығы біздің өңір бойынша 7 бағыт белгіленіп отыр. Және де азамат қатысушы кандидатымыз жеке кабинетінің жаңа айтып өткен сайтта онлайн платформаны қалыптастыру сәтінде осы өңірді таңдайды және де осы 7 бағыттардың бірін таңдайтын болады соның ішінен. Ал құжат тапсырған соң үміткерлер іріктеу барысында қандай кезеңдерден өтетін болады? Кезеңдердің барлығы 5 кезеңнен тұрады іріктеу жалпы. Біріншісі ол құжат қабылдау наурыз айында өткізілетіні. Екіншісі заңнаманы білу бойынша тестілеу және жеке қасиеттерін бағалау. Үшінші кезең Assessment Center орталығынан өту. Кейінгі кезен ол сұхбат облыстық кадр комиссиясының мүшелерімен. Бұл сұхбат барысында кандидат өзінің бұған дейін таңдаған бағыты бойынша өзінің жобасын ұсынатын болады кадр комиссиясының мүшелеріне және өзінің сол жобалық жұмысын қорғайтын болады. Соңғы кезең 5-ші кезең маусым айының 17-сіне дейін аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Облыстық кадр комиссиясы өңірлік комиссиямен шешім қабылдау осы құжат тапсырған және барлық кезеңдерден жақсы нәтиже көрсеткен кандидаттарымызды біз іріктеп, ішінен 20 азаматты резервке қабылдайтын боламыз. Екебұлан Әділбайұлы, жаңа айтып өттіңіз, бірінші кезең құжат қабылдау, екінші кезең тестілеу, осы бойынша тоқталып өтсеңіз. Екінші кезең тестілеу, ол заңнаманы білу бойынша тестілеу деп айтамыз. Енді бұл жерде кандидаттар офлайн түрде біздің облыс әкімдігінің ғимаратының Б блогында орналасқан, бірінші қабатында орналасқан тестілеу орталығына келіп, өздері таңдаған күні, таңдаған уақытта келіп, төрт заңнамалық акті бойынша тестен өтетін болады. Ол біріншісі Қазақстан Республикасы мемлекет қызмет туралы заңы, екіншісі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң, Қазақстан Республикасының конституциясы және Қазақстан Республикасының мемлекет қызметшілерінің әдеп жөніндегі кодексі. Барлығы төрт заңнамалық акті бойынша 55 сұрақ қойылады, оған жауап беру үшін 55 минут уақыт беріледі. 55 минуттың ішінде азаматтардың барлығы сол сұрақтарға жауап беру керек. Бірінші кезеңнің екінші блогына келетін болсақ, ол жеке қасиеттерді бағалауға арналған тестілеу. Заңнаманы білу арналған тестілеуден кейін ең жоғары балған жинаған азаматтарымыз осы бірінші кезең екінші блогына жолдама алатын болады. Тестілеу дегеніміз жалпы стресске төзімділік, бастамашылдық, жауапкершілік, қызметті тұтынушыға бағдарлану және оны хабардар ету, парасаттылық, өзін өзі дамыту, жеделдік деген сияқты жеке қасиеттерін анықтауға бағытталған. Тест қазақ тілінде әлде орыс тілінде ме? Жалпы кандидаттың қатысушының өзінің таңдауы бойынша ол мемлекеттік тілде де, ресми тілде де ол тестілеуден өте алады, екі тестілеуден де. Екінші кезең туралы ақпарат алдық, ал енді үшінші кезеңнің өту барысы қалай? Үшінші кезеңіміз құзыреттерді бағалау. Құзыреттерді бағалау ол президент жанында мемлекет басқару академиясының базасында өтеді офлайн түрде. Демек қатысушыларымыз ол белгіленген күндері алдын ала жасалған кесте бойынша сол Астана қаласындағы мемлекеттік басқару академиясына барып ассесмент орталығынан өту керек болады. Бұл кезең кандидаттардың мінез құлық индикаторларын жиынтығы арқылы белгілі бір құзыреттерді белсенділік, қызметке басқару мәселелер талқылау және шешу, көшбасшылық деген, сенімділік деген сияқты құзыреттілікті анықтауға және бағалауға бағытталған. Кандидаттар мінез құлығы сертификатталған сарапшы бағалаушылар жүргізетін болады. Астана қаласында өтеді. Астана қаласында. Ал төртінші кезең сұхбат екен, бұл қалай жүзеге асады? Төртінші кезең сұхбат барлық кезең бұған дейін айтып отқан екінші, үшінші кезеңдерден жоғары балл жинаған үздік азаматтардың тізімі қалыптастырылады. Сол тізімдер, сол тізім бойынша азаматтар келесі төртінші кезеңге комиссиядағы құрамдық сұхбат кезеңіне қатысатын болады. Бұл кезеңнің барысында азамат бұған дейін өзі таңдаған бағыт бойынша өзінің жобалық жұмысын ұсынады. Енді бір талаптардың бірі ол слайд түрінде 5 слайдтан аспау керек. Презентация барысында кандидат өзі ұсынған идеяның мәні мен мақсаттарын, оны іске асыру кезеңдерін, ықтимал проблемаларды, күтілетін нәтижелерді ашып облыс кадр комиссия мүшелерінің назарларына жеткізу керек. Презентацияға енді 5 минут уақыт беріледі деп күтіп отырмыз. Ал өз кезеңінде комиссияның мүшелері кандидаттарды аналитика білімінің тереңдігі,
қарым-қатынас дағдылары бойынша, осындай бағыттар бойынша бағалайтын болады. Енді іріктеу кезеңін ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында сұхбат жүргізу кезінде өңірлік кадр резервінде қоғамдық бірлестіктің, үкіметтік емес ұйымдардың, бақ құралдарының, бизнес қоғамдастықтарының өкілдері және салалық сарапшылар тартылу шақырылатын болады. Ал соңғы кезеңде? Ал соңғы кезеңде бізде комиссия отырысы бұған дейін өткен барлық кезеңдердің нәтижесін саралай отырып, 20 азаматты қабылдау жөнінде шешім қабылдайтын болады. Жалпы президенттік кадр резервіне біздің маңғыстаулықтар қаншалықты көп қатысқан еді? Қазір енді құжат қабылдау тек қана 1 наурызда басталады. Яғни сол сәтте көретін боламыз. Енді қызығушылығын, бірақ біз осы қызметкер өңірдің тұрғындарына барлығын назарына жеткізу үшін қазір кем ауқымды ақпарат насихаттарды жұмысқа қолға алып, соның жұмыстарды бастап кеттік бұл кезде. Жалпы құжат мерзімі наурыз айының аяғына дейін құжат қабылдау сәтінде біз барлық ұйымдарды, үлкен квазимемлекеттік сектордан ұйымдарын, білім саласы, медицина саласы болсын, одан бөлек жеке сектордағы бізде үлкен компаниялар бар, солардың арасында түсіндірме жұмыстарын, бөлек халық тұрғындары арасында да біз бұл түсіндірме жұмыстарды жүргізіп, барынша осы өңірлік кадр резервіне қатысушы азаматтардың саны көбірек болғанын қалаймыз. Ал бұған біздің өңірге келу үшін басқа өңірдің жастары өтініш бере алады ма? Иә, басқа өңірден де біздің Маңғыстау өңірінен келіп жұмыс жасағысы келетін азаматтар, жастар жеке кабинет бағана айтып өткен онлайн платформада жеке кабинетін қалыптастыру сәтінде ол бағыттардан бөлек және өзін қай өңірге барып жұмыс жасағысы келетін сол сәтте таңдайтын болады. Ал өңірде мемлекеттік қызметтің оң имиджін қалыптастыру үшін қандай шараларды қолға алу қажет деп ойлайсыз? Жалпы мемлекет қызметте енді оң имиджін қалыптастыру, ол айтамыз ғой, мемлекет қызметші жалпы мемлекеттің айнасы деп. Өткен жалпы кез келген мемлекет қызметшіге қарап тұрғындар бүкіл мемлекеттік басқару жүйесіне, мемлекеттік аппаратқа баға береді. Сондықтан азаматтар өзін ұстану, этикалық, жалпы моральды, этикалық нормаларды сақтау керек, өзінің жұмысына адал болу керек, күнделікті келуші азаматтарға толық ақпарат беріп, ашықтық қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Ал мемлекеттік қызметкерлер қаншалықты антына адал деп ойлайсыз? Соңғы жылдардың статистикасына сүйенетін болсақ, бізде осы профилактикалық жұмыстардың, жалпы мемлекет қызметшілерінің арасында жүргізіліп жатқан жұмыстардың талаптың күшейтілуі немесе кейбір жерлерде жағдай жасалуының әлеуметтік социальный пакет деп айтамыз ғой, соның жақсаруына байланысты ма, соңғы жылдары бізде жұмыстың нәтижелерімен бізде мемлекет қызметке кір келтіретін тәртіптік жауапкершілікке тартылған азаматтардың күрт төмендеп келе жатқанын байқауға болады. Мәселен, 2023 жылы бізде 2500-ға жуық мемлекет қызметші бар болатын болса, осы Маңғыстау өңірінде тек қана бір ғана азамат, бұғаны дейінгі жылдарда ол өкінішке орай ол саны кішкене көбірек болатын тұғын. Ал соң енді осы көрсеткіштерге ғана сүйене отырып, мемлекет қызметшілер біздің Маңғыстау өңірінде өз антына адал деп айтуға болады деп ойлаймын. Ал мемлекеттік қызметкер этикасы деген үдеден шығып жүрміз бе? Иә, онымен де толықтай келсем. Өкінішке орай енді болады. Өткен мемлекет қызметшілерінің арасында өз бір әлеуметтік басқа да жағдайларға байланысты кейде этика нормаларынан кішкене тысқары шығып кетіп жатқан жағдайлар өкінішке орай кездесіп жатады. Бірақ бұл жұмыста да, бұл бағытта біздің департаменттің атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесінде жалпы әрбір мемлекеттік органда әдеп жөнінде уәкіл институты енгізілген. Әдеп жөніндегі уәкілдерінің негізгі мақсаты осы өзін сол мемлекеттік органда бірге қызмет атқаратын өзінің әріптестерінің арасында әдеп нормаларын түсіндіру, пропагандасын және де заңнама бұзушылықтарын, профилактикасын, олардың алдын алу мәселесінде ол бағытта жұмыс жасайды ол азаматтар. Сол жұмыстардың нәтижесінде қазіргі таңда біздің мемлекеттік этика нормасын бұзу бойынша тәртіпке жауапкершілікке тартылған азаматтардың да жылдан жылға саны азайып келе жатыр. Ондай фактілер бізде енді азайып келе жатыр деп айтуға болады. Яғни нәтиже бар дейсіз. Нәтиже бар жұмыстардың, иә. Жалпы мемлекеттік органдармен де біздің департаментпен бірлесіп атқарған жұмыстардың нәтижесінде жақсы көрсеткіштерге қол жеткізіп отырмыз. Жаңа ғана айтып өттіңіз, өзіңіз ашықтықты қамтамасыз етеміз деп. Тұрғындармен қаншалықты ашық есік күнін жиі өткізесіздер? Жалпы біздің мемлекеттік қызметтер агенттігі, оның ішінде біздің Маңғыстау облысы бойынша департаменті және басқа да өңірлердегі департаменттері есігі әрдайым ашық. Кез келген уақытта ол әрбір тұрғындар, біз бір қабылдау кестесіне ғана сүйеніп қана қоймаймыз. Кез келген уақытта азаматтар қоңырау шалып та консультация сұрақтарын қойып жатады, консультация сұрап
келіп те жатады ол кез келген уақытта. Біздің департаменттің есігі әрдайым ашық. Жалпы біз жастар арасында ашық есік күндерін жариялап отырамыз. Оның келушілерге барлық біздің өзіміздің қызметімізге қатысты сұрақтарына егжей-тегжейлі толық түсіндірме беріп жауап беріп отырмыз. Енді жұмыс болғаннан кейін жақсы пікір де болады, жаман пікір де болады. Сұрақтар көбінесе тұрғындардан түсетін сұрақтарға тоқталып өтсеңіз. Жалпы ол үшін енді біздің әуелден біздің департаменттің негізгі қызметінің негізгі бағыттарына тоқталып өткен дұрыс болар. Өткені біз мемлекет қызметке іріктеу, мемлекет қызметті өткеру мәселесіне, мемлекет қызмет саласында мемлекет қызметшілерін заңнамамен сақтау, оны бұзу фактілері бойынша жұмыстар жүргіземіз. Одан бөлек мемлекет қызмет көрсету деп айтамыз ғой, мемлекет әрбір мемлекет органының тұрғындарға көрсететін қызметтері. Солардан сапасын бақылау және мемлекеттік аппаратты, мемлекеттік органдардың жұмысындағы бюрократия деп айтамыз, бюрократиядан арылту бойынша тиісті жұмыстарды атқарып келеміз. Яғни дені көптеп түсетін өтініштердің дені ол мемлекет қызметке түсу тәртібі бойынша, оны өткеру мәселесі бойынша және мемлекет қызметкерлердің тарапынан өздерінен заңнама бойынша түсіндірме жұмыстары және мемлекет қызмет көрсету мәселесі бойынша шағымдарын түсіріп жатады. Бұл аталған мемлекет қызмет көрсету бағыты бойынша бізде шағымдар түскен жағдайда тиісті тексеру жұмыстарын жүргіземіз, ақпараттар сұратамыз, жан-жақты барлығын қарап, егер де мемлекет қызмет көрсету барысында тұтынушының тұрғындардың құқығы бұзылған болса, біз оны қалпына келтіреміз. Биылғы жылдың өзінде осы бір айдың ішінде біз уже екі азаматтың құқығын қалпына келтірдік. Тиісті түрде өзінің мемлекет қызмет көрсету нәтижесін қолға алуына мүмкіндік жасадық. Сіздер әр жыл сайын, яғни жоспарға сай жұмыс жасайсыздар. 2023 жылы белгіленген межеден шықтыңыздар ма? Иә, әрбір мемлекеттік орган өзінің стратегиялық құжаттары, енді даму жоспары болады. Даму жоспарында тиісті көрсеткіштер белгіленген. Ол меритократия деп жатамыз. Таза ауыспашылық дегеніміз ол мемлекет қызметтен мүлдем тысқары жұмыстан шығып кететін азаматтардың санын азайту. Сол көрсеткіштер бойынша біздің стратегиялық көрсеткіштері барлығына толықтай қол жеткіздік. Ал 2024 жылға қойып отырған жоспарларыңыз қандай? Жалпы енді бұл жерде тек қана департамент емес, агенттіктің тарапынан жүргізіліп жатқан жұмыстар өте көп. Тек өткен жылдың өзінде агенттікпен екі заңның қабылдануы, заңнамалық актілердің қабылдануы, одан туындайтын заңнамалық актілердің қабылданды. Көптеген функциялар берілді біздің мемлекет қызмет істері агенттігіне. Сол жұмыстар осы жылда жалғасын табатын болады. Мемлекет қызмет саласындағы заңнаманы, барлық мемлекет қызметке қатысты барлық институттарды жетілдіру жұмыстары. Енді бағын айтып өткенде бюрократиядан арылту жұмыстарын бұдан әрі жалғастыратын боламыз. Бюрократия дегеніміз ол күнделікті жұмыстағы адамдардың кездесетін кедергілер. Сол барьерлерді, кедерлерді азайту бағытында жұмыстарды одан әрі нығайтатын боламыз. Мемлекет қызметшілерінің, тұрғындардың құқығын қорғау мәселесінде бағытында барлық шараларды біз етене атқаратын боламыз. Ал биыл қандай өзгерістер болуы мүмкін осы сіздердің салаларыңызда? Енді өзгерістер көп. Мысалы, мемлекет қызмет саласындағы әрбір институт бір өзін межесіне жеткеннен кейін одан әрі жетілдіруді қажет етеді. Мысалы, айтатын болса, мемлекет қызметшілерінің қызметін бағалау бойынша ол да былтыр енгізілген өзгерістер болды. Биылда ол жұмыстар одан әрі дамыту шараларын жүргізетін боламыз. Барлық өзгерістерді біз осы бағдарламаға тағы да қосымша шақырып жатсаңыздар, сол кезде сөз ететін боламыз және түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз міндетті түрде. Ал сіздерде сіздердің салаларыңызда мемлекеттік қызметте кадр жеткілікті ме, әлде тапшы ма? Енді Маңғыстау өңірі бойынша кадр тапшылығы онша байқала бермейді. Өткені біздің мемлекет қызметке жарияланған бос лауазымдарға жарияланған конкурстардың нәтижесімен енді орта есебі қанағаттанарлық деп айтуға болады. Бірақ дегенмен де әлі де болса бізге мемлекеттік қызметке, жалпы мемлекеттік органдардың особенно ключевой енді негізгі лауазымдарды деп айтамыз ғой, басшылық лауазымдарға әлі де талантты, жас, тың идеясы бар азаматтарды тарту ол міндетті күн тәртібіндегі мәселе. Ал осы мемлекеттік қызметтегі мамандарыңыз қаншалықты біліктілігін жиі арттырып тұрады? Бізде шетелмен тәжірибе алмасу деген сияқты жоспарлар бар ма? Осы биылғы жылы біз қарастырып жатырмыз. Енді агенттіктің тарапынан жергілікті атқарушы органдар, орталық мемлекеттік атқарушы органдар бар. Солардың қызметшілерін шетелдегі мемлекеттік органдарға стажировкаға жолдау, тағылымдамаға жолдау. Енді оның барлығы осы биылғы алдағы жылдың
жұмыс жоспарына енгізілген, яғни бұл бағытта жұмыстар жүргізетін боламыз. Ал біліктілігін арттыру оқыту мәселесіне келетін болсақ, ол әрбір қызметші мемлекет қызметке алғаш қабылданған кезде қайта даярлау курстарынан өтеді. Ал содан кейінгі 3 жыл сайын біліктілігін арттырып отыруға міндетті кемінде. 3 жылда кемінде бір рет біліктілігін арттыру керек. Ол үшін бізде енді мемлекеттік президент жанында мемлекет басқару академиясы құрылған. Ол бас академияның бізде филиалы осы өңірде қызмет етеді. Барлық мемлекет қызметшілеріміз мемлекет басқару академиясының облыстық филиалында өзінің біліктілігін арттырып, оқып, қосымша білім алып жатыр. Сіздердің мекемелеріңізге арыз жазғысы келетін, әлде өтініш айтқысы келетін тұрғындар қалай байланысады сіздермен? Біздің жалпы мекенжайымызды айтайын, енді Ақтау қаласының 14-ші мультик ауданындағы облыс әкімдігі ғимаратының Б блогы бар. Артқы жағынан келгенде сол Б блогында біз бірінші қабатта 106-шы кабинет, кез келген уақытта бізге қызықтыратын сұрақтар болса, және де телефондарымыз 30-36-43, 30-36-46, 36-44 номерлері бойынша кез келген уақытта хабарласып, өздерін қызықтыратын сұрақтар бойынша консультация алуына болады. Жаңа ғана сөз басында айтып өттік, өңірлік кадр резервіне іріктеу деп, осы тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса, айтылмай қалған тұстары болса, өтініш берейін деп жатырған жастарға қандай да ұсыныстарыңыз бар? Енді барлық қатысушыларға, қызығушылық білдіріп отырған азаматтарға осы біздің жобаға қатысуға шақырам. Ешқандай қиындық жоқ. Оның тек қана бірнеше кезеңдерден тұратын, іріктеу кезеңдерінен өтіп, өзінің көкейінде жүрген мәселелерді көтеріп, жобаларды мемлекеттік басқару жүйесі, мемлекеттік аппаратта жалпы өңірде қордаланып қалған мәселелердің барлығын шешуге деген өздерінің тың идеяларын осы іріктеу арқылы реализация жасауға шақырамын өздерін. Еркебұлан Әділбайұлы, өзіңіз біраз жылдан бері мемлекеттік қызметтесіз. Елге адал қызмет етудің негізгі шарттары қандай деп ойлайсыз? Бұған дейін айтып өткендей, ол адалдық, парасаттылық. Әрбір мемлекет қызметші өзінің антына адал болу, ашық болу, қолын ашық болу, жалпы кез келген алдына келуші азаматтардың, жүгінушілердің мәселелерін толыққанды шешуге жан-жақты жұмыс жасау. Осы мәселе сыбайлас жемқорлыққа төзбеу, кішкентай да болса құқық бұзушылықтарға мүлдем төзбеуші қағидатын қалыптастыру. Жаңа айтып өттіңіз, антына адал болу керек, сол бағыттар, сол қасиеттер мемлекеттік қызметшілердің бойында қалай барлығында қалыптастыруға болады? Енді оқыту арқылы, мен бағана айтып өттім, бізде жалпы мемлекет қызметте мемлекет қызметшілердің бағалау институты бар. Бұған дейін айтып өткенімде сол жерде қызметшілер жалпы басшылық өз қарамағында қызметкерлерді, қызметшілер өзінің басшылығын 360 әдісі бойынша құзыреттіліктерін бағалау бойынша. Жаңа сіз айтып отқан құзыреттіліктердің барлығы сол бағалау шеңберінде қамтылатын, бар тізбеде қамтылған. Егер де бағалау нәтижесімен қандай да бір мемлекет қызметшінің, мысалға, инициативность деп айтамыз, мысалға, бастамашылдық құзыреттілігі сәл кем болып, өзінің әріптестерінің пікірінше кем сияқты болып көрінсе, ол азаматтарды сол именно құзыреттілігін дамытуға бағытталған оқытуға жіберетін боламыз. Осы қозғап жатырған тақырыбымызға қатысты алып қосарыңыз болса? Барлық азаматтарды, өңірдегі осы талапқа сай келетін азаматтардың барлығын біздің өңірлік кадр резервін жобасына қатысуға шақырамын. Кез келген сұрақтарыңызға біз әрдайым жауап беруге және ақпараттық сүйемелдеуге, басқа да көмек жәрдем көрсетуге әзірміз. Еркебұлан Әділбайұлы, студиямызға келіп, ашық сұхбат бергеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, осымен елге қызмет хабарына берілген уақыт аяқталды. Әрқашан Маңғыстау арнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.